Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға назар салайық. Жұмысшы елді мекенінің тұрғындары 2 жылдан астам уақыт бойы ауыз судың зардабын тартып келеді. Ашынған халық енді аштық жариялауғана қалды деп отыр. Что, мы не люди? Мы все тут одни старухи по этой улице живут и за полкилометра в колонку за водой ходят. Өткен жексенбі күні Қарағанды облыстық орталық мешітінің ұйымдастыруымен мәуліт мерекесі өтті. Діни іс-шара жайлы толығырақ бүгінгі топтамада. Қаламызда тазы иттердің көрмесі өтті. Ел ішіндегі ерекше шараға 100-ден аса қазақтың құмай тазысы қатысты. Сұрыптаудағы жұмысшы елді мекеніне қарасты Молдавская көшесінің тұрғындары ауыз суға жармай отыр. Басқа көшелерге су құбырын тартқан шенеуніктер жұмысты аяғына дейін жеткізбей, орта жолда тастап кеткен. Екіге бөлінген елді мекеннің бір бөлігінде тіршілік нәрі бар болса, екіншілері таза суды алыстан тасып ішуге мәжбүр. Билік қарапайым халықты неге екіге бөлді? Біздің тілшіміз біліп қайтты. Молдавская көшесі тұрғындарының тірлігі босалатыңнан су тасумен басталады. Жұмысшылар елді мекеннің екінші бөлігінде орналасқан колонкадағы судың өзі аязды күндері қатып қалады. Тұрғындар болса тамыр таныстарын жығылып, бір ішер шайдың ауыз суын сұрап жүргендері. Алайда бір жұтым су іздеп бармайтын жеріміз жоқ дейді Мирхат Ғафурұлы. Себебі екі үлкен фляктағы су тұрмыс қажеттілігінің бір күніне толықтай жете бермейді. Осыдан 3 шақырымда жерде анау рабочий көшесінде не бар? Колонка бар. Соған барады ішілеп жүріп. Оның өзі кейде қатық болады, содан кейін не істерін білмей, көше-көшеде кімде қодық бар, кімде колонка бар, солардан іздеп жүрген осы көшенің адамдары. Мінекі сонда өте қатық жағдай болып тұр. Көше тұрғындарының айтуынша, қысты күндері ауыз сусыз қалатын күндер жиі кездеседі. Сондықтан үйлеріне су құбыры тартылған тұрғындар аталмыш көше тұрғындарына онсыз да сұрауы бар суды әзер береді. Осыдан 2 жыл бұрын қағаз жүзінде тартылған, бірақ іске аспаған су құбыры үшін тұрғындар тіпті алдын ала ақша да төлеген. Сосын өз әкімшілік өздеріне шақыртты, су тартатын ненің жері организация келіп, бізге схемасын, қағазын бәрін берді, қазір сол қағазын бәрі үйді. Сосын әкімшіліктің ішінде отырғанда бізге квитанция төліп, 1600 теңгеден суға төлік біндір, осы күзген кезінде октябрьға дейін біз сендегі су тартып боламыз деді. Бәріміз барып, су жүрге әкімшілікке, мына жаңадан салынған үйлер, біздің салған үйлер, сол судың қағазын бәрін төледік. Осылайша Молдавская көшесінің тұрғындары өздерін неліктен бөліктеп тастап кеткендерін түсінбей дал болуда. Себебі олар бұл ақшаны қалалық құрылыс кадастрлық орталығының есепшотына төледік дейді. Ал өз үйлеріне дейін жеке су құбырын тарту қалта көтермейтін шаруа. Барлық ақшаны олар өз қалтасына басты. Басқа көшелердегідей олар бізге суды тегін тартып беру қажет. 2-3 көшеге суды тегін тартып берді ғой. Бізге неге солай істемейді? Бұл мәселеге қатысты қалалық құрылыс бөлімінде бізге мынадай жауап келді. Осыған дейін жүргізілген су құбырлары желісі су тасқынынан зардап шеккендерге арналған. Алайда басқа да тұрғындардың мәселелері ұмытылған емес. Қазір жұмысшылар елді мекеннің ішкі орамдарына су құбырларын тарту жұмыстарының жобалық аралық құжаттары дайындық үстінде. Жоспарға ұзындығы 13 шақырым құрайтын 13 көше кіреді. Құжаттар дайын болған сәтте шенеуніктер қанша қаражат кететіндіктерін есептеп шығарып жұмысты бастамақ. Осы мәселені шешу үшін арнайы бюджеттен ақша бөлінген. Былтырдар сол бөлінген ақшаға біз конкурс жариялап, ол конкурс бойынша бүгінгі осы жұмыстың барлық жобасы аяқтауға жақын. Бұл жоба бойынша жаңағы ең басынан бөлінген 4 көшенің орнына біз 13 көшені жаңағындай сумен су мәселесін шешуге жобасын жасап қойдық, дайындадық. Басшылық назарынан ұмыт қалған шағын ғана көше тұрғындарына ауыз судың қашан тартылатыны белгісіз. Шыдамның шегіне жеткен жұрт жоқ, бұған билік өкілдерінің араласқанын қалайды. Егер де шенеуніктер қандай да бір шара қолданбаса, біз аштық жариялаймыз дейді ашынған халық. Меруерт Балкиева, Исламбек Осман, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мәуліт бар мұсылманның мерекесі. Облыстық орталық мешіттің ұйымдастыруымен қарағандылықтар да мәуліт мерекесін атап өтті. Пайғамбардың туған күнін ай бойы тойлайтын қауым кеншілер сарайына лық толды. Шараға облыс әкімі мен мұсылмандар діни басқармасынан да өкілдер келіп қатысты.
Адамзаттың артақтысы атты рухани кеш облыстық мешіт имамдарының Құран оқуымен басталды. Одан кейін пайғамбардың өмірі, жасаған игі істері, жалпы мұсылман дінінің тарихы жөнінде деректі фильм көрсетілді. Белгілі журналист Салтан Сайранұлы алғашқы сахаба Әбу Бәкірдің пайғамбарға деген адалдығы мен махаббаты жайында монологын оқып берді. Мереке аясында облыс әкімі шараны ұйымдастырушыларға алғыс айтып, ақ тілегін білдірді. Бірнеше рет өткен әлемдік және дәстүрлі діндер басшыларының съезі осы саясаттың жарқын дәлелі. Қадырлы халайық, әлемнің түпкір-түпкірінде барша мұсылман қауымы тойлап отырған мәуліт құтты болсын. Мерекеде зал ішінде салауат бұрышы ашылды. Онда дастархан жайылып, Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламды мақтап салауат айтқанға дәмді тағамдар тегін таратылды. Жиналған қауым 5000 салауат айтып, дастархандағы тәттілерді таратып алып кетті. Ал дін мен дәстүр ұштасқан кеште айтыскер ақындар тілеген әділіп пен Дидар Қамиев сөз қағыстырды. Олар діни айтыста мұсылман дінінің ерекшеліктерін жырға қосты. Мұсылмандар діни басқармасының дін істері бөлімінің басшысы Камалжан Бекбосынұлы да арқа төріндегі мейрамның көпшілікті тәрбиелеуде үлесі зор екендігін жеткізді. Бұл жерде мәуліттің тойлауды ғалымдарымыз айтады, бұл жерде пайғамбарымызға жиналып салауат айту, немесе пайғамбарымыздың ризалығы үшін біреуге бір жәрдем беру, қайырымдылық жасау, немесе көмек қолын созу, мәуліттің де тойлаудың да мақсаты сол. Яғни адамдарды бірлікке, ізгілікке шақыру. Мәуліт мерекесін тойлауды көптеген мұсылман мемлекеттерімен қатар Қазақстан да жылда атап өтеді. Ондағы мақсат еліміздегі тұрақтылық пен ізгілікті насихаттау дейді діни ғалымдар. Салтанатты кештен соң нөмір бірінші қалалық мешіттің ұжымы мейрамханада көпшілікке мерекенің құрметіне дастархан жайды. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында азық-түлік және басқа да тауарлардың бағасы тұрақты, ал тұтынушылық санатындағы көкөністердің құны сәлде болса төмендегендігі байқалады. Облыстық әкімдікте өткен дүйсенбілік жиында статистика департаментінің мамандары аймақ басшысына есеп берді. Тауар бағасын әнемі назарда ұстайтын статистиктер бүгінде әкімшілік жиында аймақ басшысының алдында есеп берді. Мамандардың айтуынша, бұл жолы сұлы жармасы, қант, бидай, сүт, күріш және түйіршіктелген қарашай бағасы 2-3% ғана қымбаттаған. Көкөністерден пияз бен қызылшаның бағасы өскені байқалады. Дегенмен өте жоғары емес. Пайызға шаққанда пияз 4.30%, ал қызылша бағасы 2.20% көтерілген. Ал орам жапырақтың, сәбіздің, картоптың бағасы арзандаған. Басқа тауарлардың құны тұрақты. Өткен аптада қияр мен қызанақ бағасының шектен тыс қымбаттауын сынға алған әкім бүгінде бұл мәселе бойынша жекелеген жұмыстар атқаруды тапсырды. Күні бүгінге дейін азық-түлік тауарларының құрамына кірмейтін аталмыш көкөністердің бағасының артуы әсіресе жергілікті тұрғындарға ерекше сезілуде. Думаю, что можно найти общий язык с нашими предпринимателями. Біз кәсіпкерлермен ортақ келісім табамыз деген ойдамын. Өздеріңіз ойлаңыздаршы, бұл көкөністердің бағасын 20%-ға дейін төмендетсе, ол қарапайым адамдар үшін айтарлықтай жеңілдік қой. Бір жағынан сұраныстың артуы халықтың әлеуметтік жағдайының өскендігін көрсетеді. Денсаулық сақтау басқарма басшылығының сөзіне сенсек, аймақта дәрі-дәрмек бағасы да тұрақты. Облыстағы дәріханалар басшылығымен қол қойылған меморандумға сәйкес негізсіз көтерілмеуге тиіс. Ал өткен жылдың соңында жаңадан ашылған 28 әлеуметтік дәріханаларда басқа жекелеген дәріханаларға қарағанда ондағы баға 15%-ға төмен. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір аздаған жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін кеңес әскерлерінің Ауған жерінен шығарылғанына 27 жыл толды. Атаулы күні Жеңіс саябағындағы Ауған соғысының сарбазы ескерткішінің маңында митинг өткізілді. Қарағанды қаласында 800-ге жуық Ауған соғысының ардагері бар. Олардың көпшілігі бүгінгі таңда елге қызмет жасап, әртүрлі салада еңбек етуде. Митингіге жиналған Ауған соғысының ардагерлері сөз сөйлеп, қаруластарын еске алды. Дүниеден өткен батырлардың есімдері жазылған ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Ақтоғай ауданынан Ауған майданына 40-қа жуық жас өрен қатысқан. 32 жыл бұрын Серікбай Қабылбеков те осы өлкеден өрімдей жас күнде соғысқа аттанды. Серікбай Шақшаған қаласында жаяу әскер құрамында әскери міндетін өтейді. Бүгінде қаламызда қауіпсіздік саласында еңбек етеді. Біздікі жаяу әскерде мотоциклмен қолбен. Сонда наушник оператор болдым. Енді қазір бәріміз осы Қарағандыдамыз,
бір-бірімізбен араласып тұрамыз. Ауылды жерлерде азаматтар бар, олар шаруашылықтармен, мал шаруашылығымен айналысады. Тәуелсіз еліміздің тәуелсіз Қазақстанымыз жасай берсін, еліміз жеріміз аман болсын. Ауған соғысына аймағымыздан 2000 азамат ұрыс қаттанған. Қазіргі таңда облыста 1850 ардагер тұрып жатыр. 76 жауынгер өмірден өткен. Ал қалымыздағы сарбаздардың аналары мен жалғыз ұлдарды отбасыларына ардагерлер ұйымы үнемі көмектесіп тұрады. Ел ішінде қаруластармен хабарласып тұрамыз дейді қалалық ардагерлер ұйымы басшысының орынбасары. Алдыңғы жылы мына Боровойдан 30 жыл бойы қайтыс болып кеткен Зуев деген өзіміздің азаматымыздың мәйітін алып келді. Онда қатыстық. Түркістаннан өзбек баласының мәйітін алып келді. Енді қазір үкіметте қызмет жұмысын істеп жатыр ғой енді. Әлі де іздестіріп жатыр. Осы Қазақстан бойынша 17 адам тұтқынға түсіпбаған. Соларды іздестіріп жатырмыз. Ер еңбегі ешқашан ұмытылмайды. Батырлардың ерлігі кейінгі ұрпаққа үлгі болып қалмақ. Жаңабек Нарыф, Рүстем Беков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Егер мұқтаж болсаңыз, нанды тегін алуға болады. Балқаш нан зауытының дүкенінде осындай жазуы бар сөре пайда болды. Яғни жағдайы төмен кез келген қала тұрғыны ас атасын тегін ала алады. Осылайша комбинат басшылығы қоғамның әлеуметтік жағынан қорғалмаған топтарына қолдау көрсетпек ниетте. Балқаш нан зауыты сауапты бастаманы жүзеге асыруды көптен бері ойластырып жүрген. Бүгінде комбинаттың 90 көшесінде орналасқан фирмалық дүкенінде халыққа нан тегін үлестірілуде. Кәсіпкер тарапынан көрсетілген көмекке әсіресе тұрмысы төмен отбасылар мен зейнеткерлер дән риза. Зейнетақымыз бәріне бірдей жете бермейді, қиыншылықтар бар. Егер нанды тегін алатын болсақ, бұл әрине біз үшін үлкен көмек. Алғыс айтамыз, акцияның ұзаққа созылғанын қалаймыз. Менің ойымша, бұл бастама зейнеткерлер мен көпбалалы отбасыларға үлкен көмек. Қала тұрғындары бүгінде мемлекет тарапынан қамқорлық көрсетіліп жатқандығын сезетіндіктерін жеткізді. Комбинат басшылығы болса, дағдарысқа қарамастан, игі іс өз жалғасын табады деп отыр. Бүгінде қалада нан өнімдерінің бағасы тұрақты. Өте тамаша, жеке сөреде орналасқандықтан ұялмай барып алуға болады, ыңғайлы. Мемлекет нан бағасын еркіндікке жіберді. Біз бұған түсіністікпен қараймыз. Нан зауытының дүкенінде орналасқан сөре жақсы болды. Зейнеткерлердің еркін барып алуына ыңғайлы. Дағдарысқа қарамастан қаламызда нан бағасы қымбаттай қойған жоқ. Жоғарғы сұрыптағы сапалы, дәмді және тойымды. Зейнеткерлер қауымы дән риза. Зауытта нан тоқаш өнімдерінің 65-тен астам түрі дайындалады. Өнімнің барлық түріне сұраныс жоғары. Тез арада сатылады. Кетеді. Мерзім өтіп дүкен сөрелерінде қалып қоятындар жоқ. Комбинат қызметкерлері қала тұрғындары үшін әрқашан қызмет етуге даяр. Нұрлат Қонысбай, Аяжан Дәулетбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде бүгінде облыстық, қалалық, аудандық мәслихат депутаттығына үміткерлердің құжаттары қабылданып жатыр. Осы уақытқа дейін облыс бойынша 612 үміткер маңызды саяси додаға қатысуға өтініш берді. Олардың арасында партиялар атынан түскендер және өзін өзі ұсынғандар бар. Нұра ауданындағы мектептердің бірінде ұстаздық ететін Татьяна Юнгенштейн де өз тарапынан депутаттыққа түсу үшін аудандық сайлау округіне келіп өтініш берді. Атқарылатын шаруалар көп. Егер халық сенім білдірсе, алғашқы болып қолға алатын жұмысым көшені жарықтандыру. Қарағандыда жеті қазынаның бірі саналатын тазы иттердің көрмесі ұйымдастырылды. Онда сыншылар өңірдегі тазыларды сұрыптап сертификат берді. Сараптауға 100-ден астам ит қатысты. Сарапшылар дүниежүзілік ұйым алдында тазыларды Қазақтың иттері екенін дәлелдемек. Шара аясында ұлттық спорт түрлері өткізіліп, көпшіліктің көңілін көтерді. Дастан Сыздықбаев Қарқаралы өңірінен келген. Дастанның айтуынша қарағасқа иті арқа тазыларының тұқымы. Арқаның тазыларын алпауыт деп атайды. Алпауыттар кеуделі, сирақты, жүндес келеп, әрі суыққа төзімді, жазықталады таңертеңнен кешке дейін жүгірсе де шаршамайды. Біздің мына арқаның тазылары өзі кішкене жүнді қалыңдау, әділдеу келеді. Алпауыт тазылар деп айтады ғой. Сол біздің арқаның тазылары. Бұл өзі бірін шығарып асып тұр биыл ғана. Бұйырғанын алып отыр. Түлкі, қоян. Қазақстанда тазы және төбет иттердің сыншысы ретінде танылған Камила Мелісқызы аймағымыздағы иттерді сұрыптаудан өткізіп жүр. Оның айтуынша Қазақтың тазылары елбасына күн туғанда Ресей, Түркия асып кеткен. Қазақстанда шамамен 2000 астам қазақы тазы тұқымдастары болуы мүмкін. Бүгінде Шымкент, Қызылорда, Павлодар, Ақтөбе, Атырау өңірлерінде көрме өткізілді. Енді Қарағандыдан кейін басқа қалаларда да жалғаспақ. Дүниежүзілік иттерді сараптау ұйымы сәуір айында қазақ иттерінің тұқымын бағаламақ. Егер 1000 тазының қазақстандық екені дәлелденсе, дүниежүзілік ұйым тиісті сертификат береді. Ал 1000 тазыға жетпесе, түрік әлде Ресей елінікі болып есептелмек. Шараға облыстағы
жүзден астам аңшы 120-ға тарта тазы итін ертіп келді. Сыншылар иттерді жүгіртіп көріп, түрі мен түсіне қарап 49-на сертификат берді. Көп иттер табиғи қасиетін сақтамай, төбет басқа тұқымдастармен араласып кеткен. Болашақта осы құмайтазының байырғы тұқымдарын алу жұмыстары жүргізілмек. Себебі құмайтазылар өте таза болады. Бұл аңшы иттерді қазақтың байлары киіз үйде ұстаған. Тазының арнайы өзінің тұрпатына байланысты өзінің сипаттамалары бар, арнайы. Сол сипаттамаларына байланысты оның аузына қарап, оның құлағына қарап, оның дене бітіміне қарап, тазының жалпы қазақы екенін анықтайды. Қырғыздың тазы, тайфун деген тазы қазақтың тазына араласқан. Жалпы қазір қазақтың тазысы мен төбетін мынау Россия жағынан көп әкеліп жатыр. Аталмыш шара қыста өткендіктен көптеген жандар келе алмауы мүмкін. Көрмені келешекте де жалғастырамыз дейді Қайрат ат клубының басшылары. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мүмкіндігі шектеулі жандар да спорттан қол үзген емес. Қаламызда тұңғыш рет мүгедектер арасында Қазақстан Республикасының кубогына арналған арбада отырып би билеуден жарыс өтті. Қарағандылық қатысушылардың арбалары спорттық жарысқа арналмаған болса да, жерлестеріміз аянбай өнер көрсетіп көпшіліктің көзайымына айналды. Зарина Мырзағалиева биге жаңа келген жан емес. Бір жылдың көлемінде мүгедек арбасына отырып, мұндағы бидің барлық қыр-сырына жаттыққан көрінеді. Тараз қаласының тұрғыны жас кезінде аяқтан кінәрат тауып, арбаға таңылғандығын айтады. Тағдыр тәлкегіне ұшыраса да, талабы таудай. Енді осындай жарыстарға қатысып, қоғамдағы өз орнымды айқындай аламын дейді. Өзімді шектеулі адам болып санамаймын. Осы би арбамен айналсам, тағы өзіме ұнайтын, жүзумен айналсам. Би алаңында Қазақстанның әр өңірінен келген 30-ға жуық адам өнер көрсетті. Жамбыл, оңтүстік Қазақстан, Қостанай, Қарағанды облыстарымен қатар Астана қаласының өнерпаздары да келген. Оларға вальс және латинамерикандық би түрлерінен өнер көрсету талабы қойылды. Алайда қатысушылар арбада би билеуде түрлі қиыншылықтарға тап болатындығын айтуда. Ұйымдастырушылардың сөзінше, биге лайықталған арбалардың жоқтығынан спортшылар өте ауыр, қозғалуы қиын, қозғалмалы темір орындықтарда өнер көрсетуге мәжбүр. Біріншіден жаңа өздеріңіз байқаған шығарсыздар, бүкіл облыс, жаңа 8 облыс қатысып жатыр, бәрінде спорттық коляска. Біздің Қарағанды облысында ғана өзі айтып қояды, бір коляска да жоқ. Бүгін біз жаңағыдай, біздің қызымыз өте ауыр, тегіс ойнайтын коляскамен билеп жатыр, өте қиындық әкеледі, сонда да өз өнерін көрсетіп жатыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қарағандылықтардың қарқыны күшті. Би кешінің соңында барлық атсалысқандарға кубоктар мен медальдар табысталды. Ал үздік өнер көрсеткендер өз облыстарының намысын қорғау үшін сәуір айында Алматы қаласында өтетін Қазақстан чемпионатына қатыспақ. Нұрлат Қонысбай, Рустамбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы Гиппократ емханасы тұрғындар үшін ашық есік күнін өткізуді жалғастыруда. Дәстүрге дендеменген шара бұл жолы ересектердің тірек қимыл жүйесімен арқа ауруына бағытталды. Бүгінгі күні дәрігер көмегіне жүгінгендердің саны аз болмады. Оларға тегін медициналық кеңес беріліп, ем-дом қабылдауға 20% жеңілдік жасалды. Бұған дейін қала тұрғындарына арнап бірнеше рет ашық есік күнін өткізген емхана бұл жолы да дәстүрден жаңылмады. Әдеттегідей қарағандылықтар невролог мамандардың кеңесін тыңдау мүмкіндігіне ие болды. Бүгінгі күні Гиппократ емханасында аталмыш ауруды емдеп жазудың үлкен мүмкіндіктері қарастырылған. Это очень актуальная проблема. Арқа ауру тірек қимыл аппараттарының жүйесі өте маңызды мәселе. Көптеген адамдар бұл аурудың зардабын тартуда. Гиппократ клиникасында диагностика және емдеу бойынша заманауи құрылғылар қолданылады. Жанат Сыздықов Гиппократ емханасының көмегіне осыдан 5 жыл бұрын жүгінген. Аяғының ауыратындығына шағым жасаған емделуші толықтай тексеріс жасап ем-дом қабылдаған. Мен осы клиникада тәуір болдым. Осы клиникада лечение очень керемет болды. Мен оларға көп рахмет айтам. Таңғы сағат 9-дан басталып 4-ке дейін жалғасқан шарада дәрігер мамандардың кеңесіне жүгінгісі келгендердің санында шек болмады. Тұрғындар дәрігерлерден өздерін мазалап жүрген жайттармен бөлісті. Ал невролог мамандар оларға ем-дом тағайындап, аурудың алдын алу керектігін ескертті. Бүгінгі шарада 3 невролог маман қабылдау жүргізді. Олардың барлығы да жоғары категориялы дәрігерлер. Арқа ауруын ушықтырмауға жет, себебі жылдар өткен сайын ол денсаулыққа кері әсер етіп, оны төмендете түседі. Жас кезде білінбесе де ауру уақыт өткен сайын асқына түседі, сондықтан уақыт оздырмай тексеріліп тұрған жөн.
Бұл күні тегін кеңес алған емделушілерге бұдан әрі қарайғы тексерілуге 20% жеңілдік жасалды. Бұл Гиппократ емханасындағы ашық есік күннің соңғы күні емес. Әртүрлі сала мамандары жыл бойына жергілікті тұрғындар үшін осындай ілкімді шараларды өткізіп тұрмақ. Айта кету керек, Гиппократ емханасындағы оңалту орталығында арқа бел ауруларына қатысты бірнеше ем-дом жүргізіледі. Оңалту орталығы бірнеше ем-домдар жүргізеді. Солардың ішіндегі ең бірегейі әрі күрделісі омыртқаға аппаратпен декомпрессиондық ем жасау. Бұл емді қабылдаушылар ауру туралы толықтай ұмытады, себебі 22 процедураны толықтай атқарады. Гиппократ емханасында келесі айдан бастап балалар неврологиясы бойынша мамандар тегін кеңес береді. Қабылдау наурыз айында басталады. Барлық тұрғындар балаларының денсаулықтары бойынша өздерін толғандырған сауалдарының жауабын алады. Қабылдау уақыты таңертеңгілік 9-дан бастап 4-ке дейін жалғасатын болады. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қаламызда Қазақстан жастары күніне орай Бұқара арасындағы шаңғы жарысы өтті. Дәстүрлі додаға қатысуға тілек білдіргендер 300-ге тарта әуесқой спортшы Жаңа Өзен кентіндегі саябаққа жиналды. Облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма мен шаһар басшылығы бірлесе отырып ұйымдастырған шара салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталды. Жүзге тарта жастың арасында Дастан Тоқмедиев те бар. 19 жастағы студент шаңғы спортына бала кезден әуестенгенін айтады. 2 жыл қатарынан дәстүрлі жарыстан шет қалмай жүрген ол, мұндай шаралар көп ұйымдастырылса деген тілегі бар. Да, осындай шаралар керек деп ойлаймын. Бұл еткен денсаулыққа да бір жағынан пайдалы, бір жағынан жеңіс емес қой, главный. Енді қатысу, балалармен араласу. Қатысушылардың арасында жоғары оқу орындары және колледж студенттерімен қатар жоғары сынып оқушылары да бар. Ұйымдастырушылар легінен көрінген жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма қысқы ойынды айтулы күндерге орайластырып отыр. Олардың сөзінше, шаңғы спорты шапшаңдық, шыдамдылық, табандылық сияқты қасиеттерді меңгеруге мүмкіндік береді. Басты мақсатының бірі бұл салауатты өмір салтын насихаттау жастардың арасында, салауатты өмір салтын қалыптастыру, бұқаралық спорт түрлерін насихаттау болып табылады. Мәре сызығына жетіп үлкен қашықты еңсергендерге сертификаттар табысталды. Нұрлат Қонысбай, Рустамбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттардың легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.